Ара қашықтықтың алыстығы ешқашан еш уақытта бір-бірін шынайы жақсы көретін, сүйетін ғашықтардың бір-біріне деген мейір махаббаты мен сүйіспеншілігін суытпайды. Көп санды адамдар менен сұрап жатады, егер ерлі-зайыптылар немесе бір-бірін шынайы сүйетін екі адам екі жақта өмір сүрсе, онда олардың бір-біріне деген мейір махаббаты мен сүйіспеншілігі суый ма, солғындай ма деп мен айтам, жоқ деймін да. Өйткені сүйіспеншілік пен махаббат тек ғашықтардың бірге болуымен ғана емес, қайта өзара бір-біріне сенуінде, бір-бірін түсініп, бір-біріне көңіл бөлумен өмір сүреді. Сол үшін де уақытша алыстық ешқашан еш уақытта ерлі-зайыптыларды бір-бірінен алыстатпайды. Қайта ғашықтарды бір-бірінен алыстататын нәрсе ол үнсіздік, түсінбеушілік, әрі сонымен бірлікте сенбеушілік. Ал егер сіздің де сүйікті жан-жарыңыз сізден алыста болған болса, және сонымен бірлікте сіз одан айырылып қаламау, немесе ол екеуміздің бір-бірімізге деген мейір махаббатымыз бен сүйіспеншілігіміз суып кетеді-ау деп алаңдаған болсаңыз, онда оған жиі хабарласып тұрыңыз, әрі сонымен бірлікте оған сеніңіз. Және одан да маңыздысы, оған көңіл бөліп тұрыңыз. Өйткені адамдар әрқашан әр уақытта шынайы мейір махаббат пен сүйіспеншілікке ғана мұқтаж. Сен жаным нәзік